Айымғы Арабстан. Арабстан Азиядағы ең ірі ярым атауы болып, 3 миллион квадрат километр майданда жайласқан. Оны батыста Қызыл теңіз, шығыста Парсы, һәм Амон қолтықлары суы, Құблада Адан қолтығы һәм Арабстан теңізі жуады. Арабстанның аймағы тикларынан сахаралардан ібарат. Дариялар жүді кем. Арабстан ярым атауы ана құрылым таби байлықларға, бахалы металларға, қымбат бахалы тасларға бай. Арабстанды орап тұрған теңізлерден айымнен марварит, қызыл хам қара маржанлар алынған. Ярым атауда алтын, темір, бронза, мыс, хам сурма сияқылы материаллар, хам дұз кәнлері болған. Құбла батыс, хам құбла шығыста, айемде ақ мрамор, оникс, алебастр, қымбат бақатаслар, зумрат, берули, фируза бар еді. Арабстан ярым атауының біздің эрамызға шекем 4-3 мыңыншы жылқылардағы қалқы хаққында анық мағлұматлар жоқ. Шумер құжетлерінде Маган хам Милуха мемлекетлері хақында еслетіп өтеді. Арабстан ярым атауының Құбла тәрепінде ерте палеолит алдуве құралларына ұқсас құралар табылды. Айымде Арабстан ярым атауы бай флора хам фаунаға ие болған. Біздің эрамызға шекем 8-7 мың жылықлардан баслап, ярым атаудың аймағында құрғақлық климаттың құмыранлығы басланады. Адамлар Арабстанды таслап кеттілер. Тек қана оның шеткі құбыласында, хам шығысында бір-біріменен байланыста болған айрым сулы ойпатлар сақланып қалды. Біздің эрамызға шекем 8-ші мың жылықтан адамлар жасауы үшін қолай климат ярым атаудың шығыс құрғақ тарепі қатарда, кейін эрамыздан алдыңғы 7-6 мың жылықларға орайлық хан Құбла Арабстан, Рубель Қалилдың Құбла шығыс тарепі, Арха Яман, Хидрамаутта пайда болып, бұл аймақларға адамлар келіп, орнаса басылаған. 5-ші мың жылықтан ел Убайт мәдениеті, кейін Жамдат Насыр мәдениеті адамлары жайласқан. Қыс Арабстан біздің эрамызға шекем 3-ші мыңжылықта әсіресе Маган, Құбла Месопотамия, Бахрайн, хам Арха Батыс Хындыстан менен тығыз теңіз саудасына кірісті. Араб теңізшілері Хинд океанына жол алып, Шығыс Африка, Шығыс Орта жер теңізі, Хындыстан хам Арабстан ярым атауы, Құбла Азия, хам Шығыс Азия сияқлы мемлекетлер менен қатынас орнатты. Арабстан ярым атауы арқалы ертеде қалқаралық сауда жолылары өткен. Тикарғы сауда жолы хош ислі май жолы деп аталған. Арабстанның күн шығыс құбласы екі жөнеліс бойынша шығыс орта жер теңізінің жағалауларына жеткен. Бірі Газо хам Аждот, екіншісі Тир хам Дамасқа қарай созылған. Және бір сауда жолы Құбла Арабиядан Құбла Месопотамияға барады. Бұннан тысқары Арабстан бұрында Қызыл теңіз хам Парсы қолтығы теңіз жолы арқалы Шығыс Африка Хындыстан менен сауда қатынасқыларын орнатты. Эрамыздан алдыңғы 2-ші мыңжылықта Арабстан ярым атауының Құбла батысында Соми тілдерінің Құбла араб диалектінде сөйлесе тұғын Саба, Мина, хам Катабан қауым бірлеспелері жүзеге келді. Арабстанның арха батыс бөлегінде эрамыздан алдыңғы 2-ші мыңжылығында медианит қауымлері жасаған. Айымғы Арабстан тарихи деректері хам тарихнамасы. Арабстан ярым атауының айымғы тарихына тиісілі деректер 4 тикарғы бөлімнен ұбарат. Эпиграфиялық мағлұматлар, материалық естеліклер, жазба деректер,
һәм антик авторлар мәгълүматлары. Кубла Арабстанның тас, темир, лайга жазылган һәм үз мазмунына күре екі топарға бөліне тұғын мәмлекет күжетлері, патша парманлары, олардың әскери һәм ішкі сиясатқа тиесілі жазулары, һәм жеке хуқи қабір тас бөліклері, жасалма суғару құрылмаларындағы жазулардан 2500-і сақланып қалған. Археологиялық қазылмалар бізге бай мағлұматлар береді. Айемгі Саба патшалығының бас қаласы Мариб естелігі, Яман Араб Республикасы пайтақты Санаға жақын жер үйренілді. Қаладан сарай қалдықлары, диуаллар, һәм хайкеллер табылды. Қаланың батысындағы үлкен Мариб қорғаны қалдықлары адамды хайран қалдырады. Катабан пайтақты Тимна қаласы ибадатханалары, некрополь һәм қала қалдықлары қазып ашылды. Набатей патшалығы пайтақты Петра қаласынан архитектуралық орынлар һәм хайкеллер табылды. Бұндан тысқары Арабстан һәм араблар туралы қысқаша мағлұматлар Ассирия, жаңа Вавилон, Иран деректері һәм Библияда ұшырасады. Антик тарихшылар Геродоттың тарих шығармасында, Диодордың тарихи кітапхана, һәм Страбонның география сияқлы дүретпелерінде айымғы Арабстан туралы бір қатар мағлұматлар бар. Арабстан тарихы 19-шы әсірде үйренілі баслады. Дәслеп эпиграфиялық жазулар ізертілене баслады. 20-шы әсірде Бельгия, Франция, Австрия һәм Ақшта Арабстан халқларының географиясы, мәдениеті, діні һәм хронологиясына бағышланған бірнеше зерттеулер жарияланды. Арха Арабстан. Бұрында Арха Арабия, Сурия һәм Месопотамия шөлдерінің кең территориясында адамлардың тикарғы кәсібі шаруашылық болып, ит, ешек, ірі шақлы қара маллар бағылған. Бұл жерлерде жасаған ру һәм қауымлер бірлеспесі кішкене мемлекет бірлеспелерін қалыптастырды. Олардың хәкімлері Ассирия құжетлерінде патша деп аталады. Айымғы мемлекет бірлеспелері асте ақырын әскери өнерлерді һәм армияны қалыптастырды. Жауынгерлер түйеге екі адамнан мініп сауашқа шыққан. Араблар өзлерінің күшілі армиясын Мысыр, шығыс орта жер теңізі жағалауының кішкене мемлекетлері һәм Ассирия менен халықаралық қарама қарсылықларға тартты. Эрамыздан алдыңғы 853 жылда Каркара жанындағы сауашта ассириялықлар араблар бастырып кірген коалиция армиясын қиратты. Араблар Ассирияның Мысырға қарсы жүрсілеріне тосып болды. Бірнеше араб қауымлері Ассирия тарапынан бойсындырылды. Араблар Ассирияның қарсыласы Мысыр һәм Вавилон менен бірлеспе түзді. Ассирия эрамыздан алдыңғы 7-ші әсірдің 40-шы жылларында араб қауымлерін толық бойсындыруға ерісті. Жаңа Вавилон патшалығы да Арабия ярым атауына жайласып алуға ұрынды. Вавилон патшасы Набанит Арха Арабияның бас орайларынан бірі Теймул қаласын бойсындырып, оны өз гарнизонына айландырды. Ол бірнеше араб қауымлерінің қала һәм районларын өзіне бойсындырды. Эрамыздан алдыңғы 6-шы әсірде Иран мемлекетінің күшеюі һәм оның басқыншылық жүрсілері режесі Арабстан ярым атауының арқасында фарслардың араблар менен байланыс орнатуына алып келді. Шартнама бойынша парсы патшасы Камбиз эрамыздан алдыңғы 525 жылы Мысырға жүрсі уақытында араб набатейлері жерінен өту құқын һәм сахрадан өту дәуірінде
олардан парсы армиясын су менен тәминлеуге разылығын алды. Араб қауымлері, ахаманилер Иранға бір жылда 1000 талант, 30 тонна мұғдарында қыраш төлеу мәжбүриятын алды. Араблар әскери жүрсілері дауамында парсы армиясы құрамына кіргізілді. Олар грек-парсы ұрсылары уақытында парсы армиясы құрамына кірді. Араблар Газу қаласы үшін сауашта грек-македон армиясына қатты қарсылық көрсетті. Эрамыздан алдыңғы 4-ші әсір. Скендердің Мысырға жүрісі дауамында араб қауымлерінің көпшілігі грек-македонларға бойсынбады. Сол себепті Скендер шығысқа жүрісілерін тоқтатқаннан соң, оған бойсынғанын білдіріп, елші жібермеген арабларға қарсы жүрісін режелестірді. Лекін бұл реже әмелге аспай қалды. Араблар Рим мемлекетіменен де байланыста болды. Римліклер эрамыздан алдыңғы 106 жылдар атрапында Яманға бастырып кіруге ұрынды, хам Набатей мемлекетін басып алды. Қобла Арабстанның айемгі мемлекетлері. Арабстан ярым атауы Қобла, хам Қобла батысында әзіргі Яман Араб Республикасы, хам Яман Араб Демократиялық Республикалары аймағы біздің эрамызға шекем 10-9 әсірлерде бір неше мемлекетлер пайда болды. Қобла Арабияның шеткі архадағы бас қалалары Исил хам Карнава болған Майын мемлекеті түзілді. Майындан Қобла тәрепіндегі орайы Мариб қаласы болған Саба, оннан Қобла тәрептегі пайтақты Тимна болған Катабан, Катабандан Қобладағы Аусан мемлекеті, шығыстағы орайы Саба болған Хадрамаут мемлекетлері бар еді. Айемгі Яман мемлекетлері біздің эрамызға шекем 9-8 әсірлерде қалыптасе басылады. Біздің эрамызға шекем 6-5 әсірлерде Майин, Катабан, Саба хам Хадрамаут мемлекетлері ортасында жетекшілік үшін күрес басланды. Саба, Катабан хам Хадрамаут дәслеп Аусанға қарсы бірлесіп күрес басылады. Нәтижеде Аусан Катабанға қосып алынады. Майин мемлекеті Катабан хам Сабанның басымына зорға шыдады. Біздің эрамызға шекем 3-1 әсірлерде хәлсіреп қалған Катабан Арабиядағы ең күшілі мемлекетлер Саба хам Хадрамау тәрепінен бөліп алынды. Біздің эрамызға шекем 2-ші әсірде ең құдіретлі мемлекет Саба патшалығы болған. Саба гүллеп жаснаған дәуірінде оның аймағы Қызыл теңізінен Хадрамаутқа шекем, орайлық Арабстаннан Хинд океанына шекем созылады. Бұл мемлекет жақын шығыспенен жақын байланысларын орнатты. Біздің эрамызға шекем 2-ші әсір ақырында сол уақытқа шекем Катабан құрамында болған пайтақты Зафар болған жаңа Химиарит мемлекеті жетекші орынға шықты. Эрамыздың 4-ші әсір басларында Химиарит мемлекеті түткіл Қобла Арабияға өз хұмранлығын орнатты. Химиарит мемлекеті дәуірінде Қобла Арабияны хам Эфиопия ортасында ұрыс хам тынышлық қатынасықлары хүм сүрді. Біздің эрамызға шекем 1-ші мыңжылық орталарынан эрамыздың 1-ші мыңжылық орталарына шекем Арабстан, Греция, Птолемейлер Мысыры хам Рим империясы менен сауда байланысларын алып барды. Бұл байланыслар сауда өнерменшіліктің раважлануына ұнамлы тәсір етті. Қобла Арабия мемлекетлері экономикасы 1-ші кезекте жасалма суаруға тикарланған диханшылық хам көшпелі шаруашылық пенен белгіленеді. Ғалле, палыз егінлері хурма өстірілді. Үрі хам майда шаруа маллары хам түйе бағылған. Біздің эрамызға шекем 1-ші мыңжылықта
Қобла Арабия экономикасы түскінлікке ұшырауына бірнеше фактілер себеп болды. Олардан бірі греклер, мысырлықлар, һәм парсылардың Арабстанды шетлеп өтіп, туырудан туыры Хындыстан менен байланыс орнатулары еді. Енділікте құрғақлықтағы қауіплі сауда жолынан көре, қауіпсіз болған теңіз жолы жетекші орынды иеледі. Түскінлікке себеп болған екінші факт – бар болған суғару системаларының жоқ болуы. Климаттың өзгеруіменен өнімдар жерлердің сахраға айлануы болды. Бұндан тысқары, ішкі һәм сыртқы ұрыслар Қобла Арабстан мемлекетлерінің түскінлікке түсуіне себеп болды. Біздің эрамызға шекем 2-ші мың жылық орталарында Мина, Саба, Хамкатабан қауымлері қалплесе басылады. Біздің эрамызға шекем 1-ші мың жылық басында өндіріс күшілерінің рауажлануы нәтижесінде классылық теңсізлік күшейді. Сияси хакмиятты өз қолына топлаған рухани һәм сәудегерлерден ібарат хұмдар сияси қатлам пайда болды. Тикарғы өндіріс құралы болған жер, ауыл һәм қала жамаатлары қолында еді. Тикарғы қожалық буыны патриархал шаңарақ еді. Ең үлкен жер иелері ибадатханалар һәм мәмлекет жерлері еді. Құллар ұрсыларда тұтқын етіп алу, яки сатып алу арқалы пайда болды. Қарызы үшін құл ету шарт еді. Қобла Арабстан мемлекетлері сияси дүзілісін Саба патшалығы мысалында көру мүмкін. Саба патшалығы 6 қауымнен құралды. Оның үшеуі қарезлі ахуалда еді. Хәр бір қауым үлкен шақапшаға, ол және кіші, һәм айрықша руларға бөлінер еді. Қауымлер, ақсүйеклер, басылқылар, һәм олардан дүзілген коллегиал шүлкемлер арқалы басқарылған. Қауымлерде ақсақаллар кеңесі болған болуы мүмкін. Имтиязлы қауымлер өзлерінің аристократ руларынан белгілі бір мүддетке, Сабада 7 жыл, Катабанда 2 жылға мемлекеттің жоғары лауазымлы шақслары эпонимлерді сайлаған. Олар жоғары құдай Астар менен байланыслы болған руханилік уазипаларды да орнылаған. Астрономиялық, һәм астрологиялық календар бақылауларын, һәм жер судан пайдалануды шөлкілместіру, бәзі бір қожалық ісілерін басқару да олардың уазипасына кіретұғын еді. Эпонимлер бойынша, мемлекет һәм жеке құқи құжетлер номерленген жыл есабы менен алып барылады. Олар 30 жастан әмелге шығып, уәкіллік мүддеті тамам болғаннан кейін ақсақаллар кеңесіне ағза болады. Біздің эрамызға шекем 3, 2-ші әсірлерге шекем Саба патшалығының басқару ісілері һәм атқару хакимиятына ие болған лауазымлы шақслар мүгәрриплар болған. Олардың уазипасына құрылыс іскерлігі, сакрал уазипалар, құрбанлық келтіру, діни ауқатлану мәресімлерін шөлкемлестіру, һәм мемлекетті дүзген қауым ауқамларын дәуірлік жаңалау, мемлекет құжетлерін жариялау, құқи қағидалар, қала аймақлары, жеке мүлік шекараларын анықлау һәм басқалар кірген. Ұрыс дәуірінде мұғариплар басшылық еткен, һәм уақытынша атақ малик, яғни патша атағына ие болған. Мұғариплар әсте ақырын өз қолларында бүткіл хакимият уәкілікілерін топлап, біздің эрамызға шекем 1-ші мың жылық ақырында әмелде абсолют патшаларына айланды. Саба патшалығының жоғары органы ақсақаллар кеңесі еді. Оған 6 қауымның уәкілдері кірген. Ақсақаллар кеңесі сакрал, Низам шығарушы уазипалар, административлі қожалық уазипаларын орнылаған. Басқа Қобла араб қауымлері ғам, осындай мемлекет системасына ие еді. Айымғы Арабстан цивилизациясының ең үлкен жетіскенліклерінің бірі жазудың
алфавит системасының жаратылуы. Бұл жазу Финикия Протосинай алфавитлерінен келіп шыққан. Арха Арабия халқы Набатейлер де арамей жазуларына ұқсас өз алфавитлерін жаратты. Жазулар тасқа, жартасларға ойылған, ағаш һәм ылай тақташаларға жазылған, жез бұйымға құйылған, жұмсақ бұйымларға бітілген. Тарихи уақиялар баяны, низамлардың статьялары жазылған, бітіклер табылған. Ислеу һәм құрылыс текстілері, қабір мағбара жазулары, іс жазулары бізге шекем жетіп келген. Монументал архитектура тарауында үлкен жетіскенліклерге ерісті. Мариб, Тимна, Шабва һәм Карнава қалалары қалдықларына көре, қалалар туры төртмешілі қалалар формасында құрылып, бәлентілігі 10-12 метрлі тас диуалларменен орап алынады. Қала диуалларында квадрат формасында мұнаралар салынған. Петра қаласы жартаста болып, оның ымаратлары жартасларда құрылған. Алебастыр, жез, һәм ылайдан хайкеллер жасалған. Хайуанлар, өгіз, түйе, ат сүреті динамикалық һәм көрініслі сүретленген еді. Құбла Арабстанда бас құдай Астар есапланған. Саба қауымлерде Алмақахан ай құдайы есапланып, оған өгіз құрбанлық келтірілген. Аспан, құяш һәм бір неше планеталарға сыйынған.